Өмірдің мәнін көрсеттің, жаным, балапаным. Шапағат нұрысың аялап жүрсін алақаным. Сәлем, аташым мен апашым және әкешім мен анашым. Мен сіздердің махаббаттарыңыздан жаралған кіп-кішкентай бақытпын. Кішкентай болсам да, үлкен бақыт сыйлайтыныма сенімдімін. Анашым мені бір жыл күтті. Бастапқыда 3 айда анашымды аздап қинап қойғаныма кешірім сұраймын. Анам өте сезімтал, көңілі аппақ қардай. Әкемді қатты сыйлайды. Қазір мен кіп-кішкентай 20 апталықпын. 20 аптаның ішінде әкемнің анашыма, маған өте қамқор екенін білдім. Әкешім мені еркелеткенде, өте бақытты күйге енемін. Ал анам екеуміз күнде ән айтамыз. Анашымның ыңылдаған әуендері өзіме қатты ұнайды. Атам мен апам мені асыға күтіп жүргенін білемін. Ата, маған сыйлықтарыңызды, ал апашым, маған тәттілерді жинап қойыңыздаршы. Менің ұл немесе қыз екенімді білгілеріңіз келеді ме? Жарайды, сіздерді ұзақ күттірмейін. Ендеше, Қуаныш пен Ақбаянның болашақ Балам, тас лақтырма тағдырға, жарқырап жүр, көңілімді қалдырма. Төр сенікі, төмендеуге хақың жоқ. Ел тұрғанда артыңда, мен тұрғанда алдыңда.